Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдай қызметінің дерегінше 147 елмекенді су басуы мүмкін. Халқына қауіп төнген бұл ауылдар ерекше бақылауға алынды. Өткенде топырақ қабатындағы ылғал көлемі көп жылдық орта көрсеткіштен 133%-ға жоғары екен. Бұл азда 50-ге жуық жолда су шайып кету қаупі бар. Аймақтағы су қоймаларында жағдайы мәз емес. Деркөл, Өленті, Шілдерті өзенінің ылғал қоры жылдағыдан екі еседей көп дейді төтеншеліктер. Қыс бойы облыс аумағынан 626 мың текше метр қар шығарылып, жиналған су кедергісі ағып кету үшін 239 шақырым арық тазаланған. Қазіргі таңда жағдай қалыпты. Гидрометеоролог жағдайы бойынша мониторинг күнделікті жүргізілуде. Облыстық өзендер бойынша нақтыланған гидроболжам күтудеміз, осы бір күнде келу керек. Сонымен бірге мына Ресей Федерациясынан осы наурыз айының бірінші онкүндігінде алдын ала гидроболжамды, трансшекаралық өзендер бойынша алдын ала гидроболжамды күтіп отырмыз. Мамандардың айтуынша, өңірдегі өзен көлдердің мұзы қалың, тіпті кей жерлерде 1 метрге дейін жетеді екен. Егер тезірек құтылмаса, сең жүрген кезде мұз кептеліп күн жылынғанға дейін қиындау мүмкін. Бүгінде облыстағы 6 ауданға осындай қатер төнген. Өңір өзендерінің мұзын жару аяқталды. Бұл іске бюджеттен 35 миллион теңге бөлінген. Бірақ қалың қардың кесірінен аймақтағы автожолдардың кейбірін су шаю қаупі бар. 7 қауіпті орын белгіленген. Су шаю қаупі бар. Оның екеуі құбырлар болса, су өткізу құбырлары, бесеуі бес жер мына үстіме судың асып кету қаупі бар. Төтенше жағдайлар қызметі жағдай қиындаса жергілікті тұрғындарды уақытша паналатар қауіпсіз орындар дайын тұрған жеткізді. Тілсіз жаудың қатерін ел жұртқа күні бұрын ескертуге еріктілер де жұмылдырылған. Аймақта 100-ге жуық авто және теміржол учаскелері, сонымен қатар гидротехникалық станциялар бақылауға алынған. Күн сайын ғарыштан мониторинг жүргізілетіндіктен қажет жағдайда тікұшақ көмегіне жүгінуге дайынбыз, дейді төтеншеліктер. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК, Қыркүйек телеарнасы.